Барлықтарына сәлем достар. Қазір көрсетемін қалай ютуба болуға болады. Мобизм керек болады. Ютубта және де сіздің өзіңіз танымал ат болу керек. Бұл атты мысалға мынандай атты қалай просто настройка деген тұрады, осындай аккаунт деген басамыз. Кірсек енді. Содан кейін болғаннан кейін суретті басамыз. Кірсеге. Содан кейін осындай шықса, арнаны өзгерту деген шығады. Астында короче бір кішкентай болып жазылып тұрады. Сол кезде осындай бір зат шығады. Міне, бұған өзі атын жазасың, Қазір алып келемін. Суретін. Өзің суретке түсесіз деген сияқты сізге сурет керек болады. Сурет алсаң, біреу сурет тұра береді. Ясно. Бірақ сол үшін м деп тұрады, өйткені сен м әлде басқа әріп болып тұрады. Не үшін? Өйткені сіз істедіңіз. Одан кейін егер дұрыс түсінбесеңдер, қайтадан көрсетіп кетемін. Мына тұрған осындай бір. Мына тұрған мына осы аккаунттың қасында мына мында тұр. Басамыз и Майнкрафт сон суретін басамыз. Одан кейін осындай шықса, сіз өз аккаунтын көресіз и астында бір заттар шығып тұрады. Соны тақ еткізіп бір бассаңыз, осындай қылып тұрады. Аты, сурет болды. Суретін бәрін істейсіз, мына жақта сипаттамасы деген тұрады. Сол жақта мысалға мен бүйтіп деп жазамын. Сақтаймын, тіркел деп жаздым міне. Ал екінші біз арнамызды қалай көріп Когда кто-то долго орал и объяснял, а потом говорит: ясно, я, ясно, отец как мой идиот. Канал деген тұрады. Соны бассаңдар, сен не видео шығады. Опа. Соны көруге болады. Дені құлап қалды. Ал үшінші суретті қалай қояды? Просто Play Store, Play Market. Менде бір сұрақ бар. Play Доскен. Marketке кіріп Оны, Play Marketке О, не надо, кіргеннен тонайт. кейін Play Marketке біз YouTube сурет деп ё-моё. Короче, сондай Не көресің? Содан кейін осындай бір зат шықса, курсын скачать етіп аласыз, өйткені осыда бүкіл сурет осының ішінде, осыдан скачать ете аласыздар. Иә, осыдан скачать ете аласыңдар, қателеспесем. Иә, осыдан. Өзіңізге бір Ау. Ең біріншіден кірген кезде бізде бір зат шығады. Сол жақта өзің YouTube каналдың атын жазасың. Шеше ғой бұл. YouTube каналдың аты не мысалы? Сол, сол YouTube каналдың аты не? Не көресің? Соны жазасыздар. Содан кейін соны скачать етіп боласыздар ғой, соны басып, басып. Әйтеуір дегенде қазір мен көрсетемін бұл қайтадан. Мен өзім как раз суретімді не істеген келіп тұр. Сондықтан қазір қайтадан YouTube сурет деп астыға түссеңіздер, осыны көшіріп алыңыздар. Esports Gaming Logo Maker деген. Ол үшін керек болады бізге. Бізге. Короче, мына жақта міне мен, мына жақта просто суретті басасың и мына жақта осы өзің аккаунтың жазылып тұрады, соның астында бір зат жазылып тұрады. Осындай кішкентай болып, соны реттейсіңдер ғой, короче, өзің атын, бағанағы мен көрсеткен затты істейсің. Одан кейін бағанағы мен айтқан затты көшіріп алуың керек болады, өйткені ол саған сен суретіңді ауыстырып береді мысалы. Қазір қалай екенін айтамын. Бірінші қазір мен бәрі тартылсын. Содан кейін қазір айтамын. Так, Достар, қазір көрейік, міне уже 16 бітті, міне 16 қанша, міне. И сол бағанағы еспорт бір бәле деген, ой, ой, еспорт лого геймер сондайға кіреміз әйтеуір бағанағы приложениеға. И осындай шықсын, үстіне мынаны басамыз, X-ті. Мына жақта не шықса, бұл жаққа өз каналымның атын жаз. Мысалы да мен өз каналымның атын жазам. Әзірге мен каналымның аты басқа бір какой-то бір канал болып отырады енді, осындай бір канал. Майнкрафт. Мистер Майнкрафт. Болды. Все. Гомеск дегенде шығады. Өзің мына бір біреуін скачать етсең болады. Менде мынау тұр ғой деймін. Осы төбесінде бір. Міне Джокер тұр ғой менде, Джокер. Бірақ мен Гун Гун дегенде осындай. Что там, братчики, короче. Маған мәсік дегенде әдемі-әдемі тауып алдым, мына қараңдаршы. Кәдімгі дерзкий. Мынау жақсы екен. Соска, соска. Осыны алсын. Реклама. Міне. Кішкене қисайтып болмаса не бер. Говно. Мистер Майнкрафт. Жазып қойдым міне. Мынаны басасыздар. Үстіне мынаны тұрады. Осындай шықса, мына үстіне бас. Шығасыздар. Болды. Сіздерде ол скачать етіліп бітті. Міне, иә, скачать етіліп бітті. Енді сол қазір ютубқа кіресіздер. Қайтадан ютубқа кіресіздер. Енді кіру керек болады, әрине. Одан кейін мына жақта бағанағы немізге кіреміз. Бағана мен айтқан суретімізге кіреміз. Астындағы бағанағы мен айтқан осы астындағы бір зат тұрады. Соны басамыз. Содан кейін мына жақта бір зат ең үстіне осындай бір суреттің несі сондай фото тұрады. Соны басамыз. Осындай шығады. Басамыз. И мына астында профиль осындай бір бәле деген тұрады. Орысшалап басамыз. Содан кейін шығамыз. Мына керек емес болды маған. Одан кейін бағана сурет маған керек емес негізі. Фигня уже керек емес, фигня зат болып қалды ғой, короче. Мынау тұрасың ба, не істеймін мен бұны? Дым пайдасы жоқ байлау деп. Не бұл керек болып қалады деген тасқа керек емес бұл. Короче, болды достар. Все, и қайтадан бағанағы ютубымызға кіреміз. Ютуб И біздің и қараңдаршы, кәдімгідей мен енді арнамда қазір қалай көрсетемін? Арна мына астына. Чё там, чё там, братишкалер? Болма, достар, комментарий, ой, лайк басып, подписаться кнопкасын басуды ұмытпаңдар.